Ассалаумағалейкум достар, қайырлы кеш баршаңызға. Бүгін генеральный уборка болды. Тауық қорамызға көгершін қораға және мына құстарымыз, міне яның ішін көріп отқан шығарсыздар. Тап-таза болып қалды ғой, тап-таза. Мыналар өзі 2 жұмыртқа тапсатты. Қораның тазалығы дейтін, үйшіктерінің іштерін бәрін тазалап тастады. Өздері қайтадан жинап алады ғой, андай-мындай керек нәрселерін. Полный тазаладық қой қораның ішін. Енді өздері есігін ашып қойдым. Енді керек жарақтарын бәрін өздері жинап алады. Қазір тауықтарды шығарайын деп жатырмын, тауық қораның іші. Бана. Сендерге жасап қойдым ғой мына жерге. Мына жерге, короче, қонақтайтын жасап қойдым ғой, сық етіп. Мына жерге түсіп саған ғой. Йоғын. Так. Мына міне іштері. Ішлерін бәрін тазалап, яны бұрынғыша қойдық. Мына мін жағын кішкені майладым, жайлап көрейін деп. Короче, енді мына майлағанда мен қазір мына тек қана топырақпен өзіме майладым. Пока что уақытша көрейін деп. Енді ала қоса қалған жерін шөппен майлаймыз, солай көреміз. Но пока енді 1-2 күн тұрады, кепсін іші кеппенен тұрады уақытша. Көреміз де, жарылып кете ма, жарылмай ма. Жарылып кетсе уже боқ қосып бастаймыз, сиырдың боғын. Айтып отыр енді, көрем, жылқының боғымен майлап көреміз. Жылқының боғымен жалпы мен өмірімде жылқының боғымен ештеңе жасап көрмедім. Сол енді жылқының боғымен майлап көреміз. Анау жарылып кетіп жатыр, жарылмаса солай сол күйінде кетеді. Бірақ жалпы енді менде ойымда қора салғым келіп тұр, жалпы негізінде тастан. Маған бірінші завор қоршау керек болып тұр. Ау! Аған бере бер. Балам, бүлдірмей берші ма? Жерге шашпаны, жем салатын ыдысының ішіне салай ма? Бәрін жем салатын ішіне аккуратно сал. Так, короче, шарбақты мына жермен қоршаған кезде мына жерге тастан салғым келіп тұр ғой, тауық қораны. Керамзиттен салам. Қораны сық етіп тұрып, тауық қора отдельно, көгершін қора отдельно. Бірақ полный бір қораның ішінде барады, просто таспен ортасын бәрін бөліп отдельно жасаймыз. И сосын алдағы уақытта чисто жұмыртқа туатын тауықтар ұстаймыз. Біздерге енді австралоп, адлер, кучин дейтіндер домашний бағытында ұстап жатырмыз. Міне енді кучин, адлер, австралоптарды, адлерді, загорскайларды ал бізге апарып қой бар. Бізге ең тиімдісі ламон браун мен карл или лигорн породасының жұмыртқа бағытында ұстаймыз. Соны қазір қарастырып отырық. Бердің ба? Бер, ештеңе етпесе. Болды. Солай ұстаймыз енді, алла қосса. Мүмкін мынаның ішіне салған бірақ келмейтін шығар. Мүмкін осының ішіне саламыз ба тастан дұрыстап. Көреміз бұйыртса. Пока осы. Еще жеват балапандар өсіп қалды. Просто жалқысы 35 бастан 14 бас қалды ғой. Сол кішкені жалқы болып тұрды, мына біршама уже өліп қалды ғой. 50% өліп қалды ғой, сол кішкені. Ішті ұтай аштады. Так, бұлай бәрі нормально. Мынау тауық болып шықты ішінен. Мынау тауық бұны. Примерно бір 2 айлық шығар тауықтар мыналар. Өзетің. Зәт мен яқты бірден шеқылды ғой. Так, келесі айдан бастап өзі бұлар 3 ай болады. 4-ші ай, 4-5 айынан бастап айқайлап бастайды бұларда. Тауыққа қарап бастайды жайлап. Келесі айдан бастап өзі тауыққа секіріп бастайды ғой. Бірақ әлдері келмейді, просто секіріп бастайды. Не болды?